саламатсыздар ма құрметті көрімендер алгебра 9 сынып 3-ші 90 бойынша жиындық бағалауға арналған тапсырмалар тригонометрия бөлімі мынандай бір тапсырмалар талдап көрек, екінші нұсқа бірінші есебі градусты радианға және радианды градус қайландырып сәйкестендіріңіз бұл жерде бізде мынау градустарға сәйкес радиандарды табуымыз керек оңайы радианды градусқа айландыру пидің орнына біз 180-ді қойсақ болады сонда бізде үш көбейту 180 градус болады пидің орнына 180 градусты қоямыз бөлінген 4 180 мен 4-ті қысқартамыз 4-ке бір қалады мұнда 45 болады 45-ті үш көбейтік, 135 градус болады Келесі 6-тан 5 пи дегеніміз 5 көбейту 180 градус, бөлінген 6. -а. 180 мен 6-ны қысқартамыз, 6-ға 1 қалады, мұнда 30 5-ті 30-ға көйтсек 150 градус. Демек 6-тан 5 пи дегеніміз ол 150 градусқа сәйкес келеді. Келесі 9-дан 16 пи демек 16 көбейту 180 градус, бөлінген 9, 9 бен 180-ді қысқартайық, 9-ға бір қалады, мұнда 20, 20-ны 16-ға көбейтеміз. 2 көбейтек, 32, және 10-ды түркеміз, демек 320 градус болады. Мұнда да пидың орнын апарып, тоғыз көбейту жүз градус бөлінген 16 алты сексен мен 16-ны біз төртке қысқарта аламыз мұнда төртті он алтыы төртке көбесек төрт қалды мұнда қырық бес көбейтейік тоғызды қырық беске көбейтсек тоғызды төртке көбейтсек үш жүз алпыс үш жүз алпысқа қырық бесті қоссақ төрт жүз бес болады сонда бөлінген төрт о күйде қалдыра берейік бізде бүтін сан шығайын деп тұрған жоқ келесі пи бөлінген бес демек жүз сексен градус бөлінген бес сонымен бөлейік оща он сегізден беске бөлсек 5 береміз. 15, 30 түседі, 36 градус болады демек. Және мұнда 4 көбейті 180 градус. Бөлінген 3 пен 180 түшке қысқартамыз. 180 түшке бөлсек, 60 қалады. 4-ті 60 қа бөлтсек, 240 градус болады. Енді сәкестендірек, 150 дегеніміз бізде бұжауауы мұнда біріншісі демек б бір жауабы болады радианмен жазатын болсақ алтыдан бес пи екіншісі бізде 36 алты градус дегеніміз д жауабына сәйкес келіп тұр демек екіншісінің жауабы д болады ол бестен пи келесі үшіншісі 240 градус дегеніміз ол е жауабы үштен төрт пи және үш жүз жиырма дегеніміз бізде в жауабы болып тұр в жауабы немесе радианмен жазып қоятын болсақ тоғыздан он алты пи сонымен сәйкестендірдік градустарды радианға. екінші есеп өрнекті ықшамдаңыз мен тең деп жалғастырып ықшамдай берейін және келтіру формулаларын пайдаланамын синус пи минус альфа функциямыз ауыспайды синус альфа болады және пи минус альфа дегеніміз бізде екінші ширек екінші ширекте бізде синустың таңбасы плюс демек осы күйде қалдырамыз енді косинус екіден пи плюс альфа дегеніміз функция ауысады синус альфа болып таң таңбасын анықтайық таңбасы бізде 2-ден пи плюс альфа дегеніміз екінші шерек екінші ширекте бізде косинустың таңбасы минус демек алдына минус шығу керек Неқта тағы минус бар екі минус плюс береді демек мұнда плюс деп қоямыз косинус пи плюс альфа ауыспайды косинус альфа болады және пи плюс альфа дегеніміз бізде үшінші шерек үшінші шеректе бізде косинусын таңбасы минус демек алдына минус қоямыз сонда бізде бөлшектің алымында екі синус альфа болады бөлімінде минус косинус альфа. және плюсты минусқа бөлсек минус болады және екіні алдына шығарып жіберейік сонда минус екі көбейтілген синус альфа бөлінген косинус альфа. енді бізде синус бөлінген косинус бізде ол тангенс береді демек минус тангенс альфа бұл бізде екінші есептің Үшінші есеп есептеңіз делінген косинус 70 градус көбітілген косинус 40 градус косинус 70 градус көбітілген косинус 40 градус плюс синус 70 градус көбітілген синус 40 градус және оқылықта бізде косинус альфа минус бетта деген формула бар осы формулаға қарасақ альфаның орнында жетпіс тұр беттаның орнында қырық тұр демек альфа минус бетта косинус жетпіс градус азайтылған қырық градус болады сонда жетпістен қырықты азайтсақ косинус отыз градус енді косинус отыз градус дегеніміз ол кестелік екіден түбір үшкетен. үшке тең келесі екінші есебін шығарайық синус жетпіс градус және оқылықтағы синус альфа плюс бетта деген формуланы пайдаланамыз қосу формуласын 75-ті деймек кестерік мәңге келтіруіміз керек. Синус 45 градус, қосу 30 градус деп жастық болады. Сонда формула бойынша бізде альфаны орнына біз 45 градусты, беттаны орнына 30 градусты қойамыз. Сонда синус 45 градус, көбетілген косинус 30 градус болады, плюс косинус 45 градус, көбейтілген синус 30 градус енді кестеден мәндерін қоямыз синус 45 дегеніміз ол екіден тұбырасты екі косинус 30 дегеніміз алдың кесепті екіден тұбырасты 3 болған плюс косинус 45 градус дегеніміз екіден тұбырасты екі синус 30 градус дегеніміз ол екіден біргетен тең кестеді. енді көбейтеміз бөлшектерді көбейткенде алым мен алымы бөлім мен бөлінімі көбейтіледі да 2 екі ех, төрт болады түбір 2 мен түбір үшті көбейтсек бір түбір астына берсек болады алты болады демек плюс мында төрт болады тұбырасты асты екіні бірге көбейтсек тұбырасты асты екі бөлімдері бірдей төрт қалады демек алымдарын қосып жазамыз Тұбырасты алты қосылған тұбырасты асты екі осы бізде есептің жауабы а бсыншы есептің үшінші есебінің келесі төртінші есеп өрнекті ықшамдаңыз ықшамдап көрейік асында, синус екі альфа бөлінген екі катангенс альфа және оқылықты қос бұрыштың формулалары берген синус екі альфа дегеніміз бізде екі синус альфа косинус альфа формуланы пайдаланамыз екі және катангенс дегеніміз бізде косинус альфа бөлінген синус альфа екі Ех мен екі қысқарады екі синус альфа көбейтілген косинус альфа және синус альфа ең астында тұрған ол алымына көбетіледі. Көбетілген синус альфа болады мұнда демек косинус альфа косинус альфа мен косинус альфа қысқарады демек мына екі қысқарып кеткен синус квадрат альфа болады есептің жауабы келесі бұсы. және қос бұрыштың формуларын пайдаланайық бір дегеніміз бізде негізгі тригинометриялық тепе теңдік синус квадрат альфа, қосу косинус квадрат альфа. демек бір минус косинус екі альфа, бір плюс косинус екі альфа сонда бірдің орнына мен синус квадрат альфа қосу косинус квадрат альфа деп да қойсам болады және минус косинус екі альфа дегеніміз косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа мұнда минус бар екенін ескерейін демек мұнда минус косинус квадрат альфа болады мұнда минус бар формулада минус бар демек плюс синус квадрат альфа болады бөлшектің бөлімінде де бірдің орнына мен синус квадрат альфа қосу косинус квадрат альфа деп қояйын плюс косинус екі альфа формуласын пайдаланамыз плюс косинус квадрат альфа минус синус квадрат Альфа, сонда бізде бөлшектің алымында косинус пен косинус қысқарады екі синус квадрат альфа болады бөлімінде синус квадрат альфа мен минус синус квадрат альфа қысқарады демек екі косинус квадрат альфа болады 2 Ех мен 2 қысқарады сонда бізде қалды синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа синус бөлінген косинус дегеніміз ол бізде тангенс береді квадрат болғандықтан квадрат дейміз тангенс квадрат альфа сонымен берілген есептерді шығардық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар